Жарко или холодно, солнечно или пасмурно, дождь, снег или град. Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армас издар, магия кухни арнасында, ауара я болжама. Сіздермен Казахстан медиа-академиясы және мен Сәуле Сәденова. 16-шы маусымға арналған ауа райы туралы білейік. Ал соңында мен сіздерге каркаде шайының адам ағзасына денсаулыққа пайдасы туралы айтып беремін. Каспи жағалауында орналасқан Әсем қаласында, порт ақтауда, ыстық күндер жалғасуда. Аспан ашық, жарқырап тұр. Ауа температурасы күндіз плюс 34-36 градус. Ал түнде плюс 15, плюс 17 градусқа дейін жылынады. Геомагнит өрісі қалыпты. Ақтөбеде күн шамалы болтты, жауын шашынсыз. Күндізгі көрсеткіштері плюс 19, плюс 21 градус. Ал түнде плюс 6, плюс 8 градусқа дейін жылынады. Ылғалдылығы 80% құрамақ. Маусымның 16-сы күні Атырауда аспан ала бұлтты, жауын шашынсыз. Күндіз плюс 26, плюс 28 градус. Ал түнде 10-12 градус нөлден жоғары болады. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 720 мм. Әлемдегі тұңғыш, әрі ең ірі ғарыш айлағы Байқоңыр қаласында. Сенбі күні ауа райы тұрақты. Аспан ашық, жауын шашынсыз. Күндізгі көрсеткіштері плюс 32, плюс 34 градусқа дейін жылынады. Түнде плюс 14, плюс 16 градус. Желдің жылдамдығы секундына 3-5 метрге дейін жетеді. Балқаш қаласында күн тұрақты жылынуда. Аспан жеңіл бұлтты, жауын шашынсыз. Күндізгі температурасы плюс 27, плюс 29 градусқа дейін жылынады. Түнде плюс 16, плюс 18 градус. Ылғалдылығы 50% құрамақ. Екібастұзда бұлтты күндер жалғасуда. Ауа температурасы күндіз плюс 27, плюс 29 градусты көрсетеді. Түнде жан бір күтіліде плюс 14, плюс 16 градус. Ылғалдылығы 60%. Желдің жылдамдығы секундына 3-5 метрге дейін жетеді. Жезқазған қаласында күн тұрақты жылынуда. Күн ашық, бұлтсыз. Ауа температурасы күндіз плюс 31, плюс 33 градус. Түнде плюс 14, плюс 16 градусты көрсетеді. Геомагнит өрісі қалыпты. Ал солтүстік Көкшетауда 16-сы маусым күні ауа райы салқындады. Күн бұлтты, таңертең жаңбыр күтілуде. Ауа райы күндіз плюс 13, плюс 15 градусқа дейін жылынады. Түнде плюс 5, плюс 7 градус болады. Ылғалдылығы 80% құрамақ. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 740 мм. Қостанай қаласында сенбі күні ауа райы салқындады. Түнде жаңбыр жауы мүмкін. Күндізгі температурасы плюс 15, плюс 17 градус. Түнде 5-7 градус нөлден жоғары болады. Ылғалдылығы 70% құрамақ. Қарағандыда күн аз болтты, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері күндіз плюс 26, плюс 28 градус. Түнде плюс 11, плюс 13 градусқа дейін төмендейді. Геомагнит өрісі тұрақсыз. Қызылордада ыстық күндер жалғасуда. Күн ашық, жарқырап тұр. Термометр көрсеткіштері күндіз плюс 34, плюс 36 градус. Ал түнде плюс 14, плюс 16 градусқа дейін жылынады. Геомагнит өрісі қалыпты. Орал өзенінде орналасқан батыс Қазақстандағы Орал қаласында сенбі күні аспан шамалы болтты, жауын шашынсыз. Күндіз термометр көрсеткіштері плюс 19, плюс 21 градусқа дейін көтеріледі. Ал түнде 7-9 градус нөлден жоғары болады. Ылғалдылығы 70% құрамақ.
еліміздің үрі металлургиялық орталығында, Өскеменде, ауа райы тұрақты жылынуда. Күн ашық, жауын шашынсыз. Ауа температурасы күндіз +27, +29 градус. Түнде 7-9 градус нөлден жоғары болады. Ылғалдылығы 80% құрамақ. Атмосфералық қысымы сынабы ғанасы бойынша 740 мм. Геомагнит үрісі қалыпты. Ал Павлодарда маусымның 16 күні аспан аз бұлтты, жауын шашынсыз. Күндіз +27, +29 градус. Түнде +13, +15 градусқа дейін жылынады. Ылғалдылығы 60% құрамақ. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 740 мм. Солтүстік Қазақстан облысының орталығы Петропавл қаласында күн салқындады. Аспан бұлтты, жаңбыр жауы мүмкін. Күндіз +15, +17 градусқа дейін жылынады. Түнде 7-9 градус нөлден жоғары болады. Ылғалдылығы 80% құрамақ. Еліміздің шығыс бөлігі Семейде. Аспан аз бұлтты, жауын шашынсыз. Күндіз ауа температурасы +28, +30 градус. Ал түнде +15, +17 градусты көрсетеді. Геомагнит үрісі қалыпты. Жетісудың орталығында орналасқан Талдықорған қаласы. Сенбі күні аспан ашық, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері күндіз +26, +28 градус. Ал түнде +11, +13 градус нөлден жоғары болады. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 710 мм. Тарихи Тараз қаласында ауа райы тұрақты. Аспан ашық, бұлтсыз. Күндіз +27, +29 градусқа дейін жылынады. Түнде +14, +16 градус нөлден жоғары. Ылғалдылығы 50% құрамақ. Сенбі күні Теміртау қаласында күн шамалы болды, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері күндіз +26, +28 градус. Ал түнде 11-13 градус нөлден жоғары көрсетеді. Ылғалдылығы 60%. Түркістан қаласы 16 маусым күні аспан ашық, жарқырап тұр. Термометр көрсеткіштері күндіз +35, +37 градус. Ал түнде +19, +21 градус нөлден жоғары болады. Желдің жылдамдығы секундына 2-4 метрге дейін жетеді. Ұлы Жібек жолы Керуен көшінің жолында орналасқан оңтүстіктегі Шымкентте. Сенбі күні ауа райы тұрақты. Күн ашық, жауын шешінсіз. Ауа температурының көрсеткіштері күндіз +33, +35 градусқа дейін көтеріледі. Ал түнде 17-19 градус. Еліміздің ең ірі мегаполисі Алматыда. Маусымның 16 күні аспан аз бұлтты, жауын шашынсыз. Термометр жылықтары күндіз +23, +25 градус. Ал түнде 11-13 градус нөлден жоғары болады. Геомагнит алаңы тұрақсыз. Ылғалдылығы 60% құрамақ. Еліміздің бас қаласында Астанада сенбі күні аспан бұлтты, жаңбыр күтілуде. Термометр жылықтары күндіз +12, +14 градус. Түнде 6-8 градус нөлден жоғары болады. Ауа ылғалдылығы 70% құрамақ. Кез келген ауа райында өзіне қамқорлық жасаңыздар. Ас қабылдауыңыз қалыпты, және тұрақты ғана емес, сонымен қатар әртүрлі болуы керек. Апталық рационыңызға каркаде шайын қосыңыз. Каркаде шайы қызыл немесе қою қызыл түсті, гибискус, розелла немесе судан раушан гүлінің жапырақтарынан жасалатын шай. Құрамында Б тобы, А, С, ПП дәрумендер, макро-микроэлементтер, калий, кальций, магний, фосфор, натрий өте көп. Мысырдың тұрғындары да заманауи медицинада каркаде шайының көптеген денсаулыққа пайдалы қасиеттерін көрсетеді. Каркаде ағзаны тазартып,
өт қабы мен бауырдың, өкпе бауырдың жұмысын жақсартады. Каркаде шайы жалпы ағзаның саулығын жақсартып, қандағы холестерин азайтып, қан қысымын дұрыстап, шаршағанды басады. Каркаде шайы иммунитетке ағзаға өте пайдалы сосын. Сіздер үшін ауа райы болжамы. Қазақстан Медиа Академиясы және мен, Сәуле Сәденова. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сау саламатты болыңыздар. Вы симпатичны, талантливы и харизматичны? Мечтаете освоить навыки ведущего и блистать на телеэкранах? Казахстанская медиа-академия приглашает вас в старшую группу курсов «Ведущий интервьюер» и «Ведущий прогноза погоды». Приглашаются желающие старше 25 лет. В программе обучения уроки по технике речи, ораторское и актерское мастерство, работа над экранным образом, развитие навыков общения перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы, классы со звездами и, конечно, настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Запись на кастинг по телефону в Алматы 317 19 86.